Орталық Азия елдерінің әріптестігі объективті негізделген қадам. Бұл Орталық Азия елдері басшыларының арақатынасын бағамдап отырған қырғыз сарапшыларының пікірі. Сарапшылар Нұрсұлтан Назарбаевтың Өзбекстан мен Түркменстанға жасаған іссапарын, Өзбек президентінің Бішкекке келуін, аймақтық мүдделерді жақындастыру деп санайды. Орталық Азия мемлекеттері географиялық тұрғыдан бірлескен өңір болып саналады. Бұған дейін әртүрлі себептерге байланысты бұл аймақтағы елдердің байланысы берік емес еді. Үлгі ретінде Қазақстан мен Қырғыз Республикасы сан салада серіктестік орнатты. Мұндай өңіраралық ынтымақтастық, әсіресе экономикалық байланыс барлық мемлекеттер үшін тиімді болуы анық. Сондықтан қырғызстандық сарапшылар Орталық Азияны жақындастыру бастамасын Қазақстан қолға алса, қорытындысы нәтижелі болады деген пікірмен бөлісті. Қазақстанның либералдық экономикасы бұл жоспарда маңызды рөл атқаратын еді. Бастаманы нақты қолға алып, экономика мен саясат арасына шекара қойылу керек. Әр мемлекеттің өзіндік саяси тәртібі бар. Дегенмен саясат экономиканың еркін қозғалысына кедергі болмауы шарт. Сонда ғана өңіраралық сауда-саттық жоғары деңгейге жетері анық. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Өзбекстан мен Түркменстанға жасаған іссапарлары Орталық Азия мемлекеттерінің ұстанымдарын жақындату үдерісіне жаңа серпін бергені анық. Астана мен Душанбе арасындағы тиімді қарым-қатынастың ресми бекітілгенін ескерсек, Ташкент қаласымен серіктестікте жақын арада нәтижелі болуы ықтимал. Сарапшылардың пікірінше, Қазақстанның мүддесі экономикалық байланысты кеңейтуге бағытталып отыр. Ал Қырғыз Республикасы Өзбекстанмен ең бірінші мемлекеттік кеден және шекаралық сауда жайлы мәселелерін шешуді жоспарлаған. Я думаю, что сегодня есть шанс. Бүгінде біріккен одақ құру үшін мүмкіндік туып тұр. Неге дейсіз бе? Себебі экономика мен қауіпсіздік туралы мәселелерді бірігіп шешу жеңіл әрі тиімді. Мәселен, қаржы жағын алатын болсақ, мемлекеттің аудандарында өндірілетін өнім мен тауарлар Орта Азиялық барлық мемлекетке еркін тасымалданатын еді. Өңіраралық байланыс мемлекетте экономикалық өсім мен халықтың әл-ауқатының жақсаруына кепілдік береді. Сондай-ақ ұлттық қауіпсіздікті де нығайтады. Жаһанда болып жатқан қауіп-қатерді ескерсек, Орталық Азия мемлекеттерінің бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бірлікте болуы өте маңызды рөл атқарады. Рауан Мыңбаев, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан.